сәлем достар, сіздермен мен Динара. Мен қазір Алматы, бірінші Алматы вокзалындамын. Поезға отырғалы жатырмыз. Алдымызда керемет демалыс күтіп тұр. Бара жатқан кезде бізде осы сидящий поезд, мен шынды айтсам, бұнда да бірінші рет. Алдымыздағы демалыс өте жақсы өтеді деген ойдамын. Көңіл күйім өте тамаша. Менің қасымдағы Ғалет әпкем, ары қарай мамам және қазір папам келеді. Шынды айтсам, бұл өте керемет сезім, себебі музыкамен, наушникпен ұзақ жол жүрген поезда немесе машинада маған өте қатты ұнайды. Бұл жаздың ең керемет болатынына сенемін. Ал сіздерде жаз қалай өтеді, сол туралы міндетті түрде жазыңыздар. Ал біз кеттік. Так. Біз тура сол орындамыз, біз келдік. Бірінші күніміз біздің. Енді көлге бара жатырмыз. Толқын ұрып жатыр, қазір өте керемет шағалау болып тұр. Біз суретке түсіп болдық. Суретке түсіп болғаннан кейін шомыламыз. Ал бұл кешкі Алакөл. Мынау Жоңғарлар тауы. Бағана өте қатты толқын қатты соғып тұрған, енді дай. Кеште керемет тынық су. Қараңшы қандай, суы таза. Мөлдір таза. Керемет. Бұл Алакөл әлемдегі ең таза көлдердің біріне жатады. Екеуміз бөлмеде осындай светильник ойлап таптық жарық. Себебі бұл бөлме өте бізге қорқынышты болып тұр. Осындай светильник және үстіне осындай көрініс. Гениально. Ғалия тапқыр. Қайырлы түн. Қайырлы түн. Біздің бірінші күніміз осымен аяқталды. Мен жаңа ғана осы лодкаға отырдым. Өте қатты қорқынышты. Толқындар арасымен жүресің және ол қатты секіртеді. Ана орта жақтарынан ана келдік. Ұстатына отырасың, ұстамасаң нақты судың ортасына түсіп қаласың. Қатты жылдамдықпен келеді. Мұнда демалып жатқандар өте көп. Ала көп келіп демалыңыздар міндетті түрде. Бүгін демалысымыз бітті. Бүгін Ала көлдегі соңғы күн, 2017 жылдың жазындағы. Енді біз поездқа. Біз қазір поезды күтіп тұрмыз. Мына жерде тіптен әдемі бейне. Әр жеріне қарасаң әр түрлі. Әр жерінде өзінің әр ерекшелігі бар. Күнде көргенім мен осы үш күн өте күлгін түстес аспан. Менің ең жақсы көретін түсім. Қарасаңыздар, мен екі күннің ішінде өте қатты құрайып кеттім. Осымен Алакөлдегі блог аяқталды. Кішігірім болса да сіздерге ұнады деген ойдамын. Келесі видеоға дейін сіздерді қатты-қатты жақсы көремін.